астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Астанада мемлекет басшысының қатысуымен Нұр Отан партиясының кезекті съезі өтеді. Жиын осыдан бірнеше минут бұрын ғана басталды. Отырыста бас партияның алдағы 10 жылға арналған бағдарламасы көпшілікке таныстырылмақ. Маңызды құжат 10 бағыттан тұрады. Онда көпбалалы отбасыларға, кембағал жандарға және зейнеткерлерге берілетін жәрдемақы көлемін ұлғайту мәселесі қаралған. Жұмысшылардың жалақысын көтеру, елді баспанамен қамту, экономиканы цифрландыру және жастарға сапалы білім беру жайттарды назардан тыс қалмапты. Одан бөлек отандық медицинаны дамытуға да жіті көңіл бөлінеді. Бүгінгі съез партияның 20 жылдығымен орайластырылып отыр. Жиынға қатысушылар бағдарламаларды талқылаудан бөлек партия жарғысына өзгертулер мен толықтырулар енгізуді жоспарлап отыр. Одан өзге отырыста партиялық органдардың есебі тыңдалады және партия саяси кеңесінің құрамын жаңарту да көзделген. Жалпы Нұр Отан партиясына халықтың сенімі артты. Оған мына деректер дәлел. 2005 жылы азаматтардан 4,5 мыңнан аса өтініш келіп түскен болса, 2010 жылы 87 мыңға жуықтаған. Ал бұл көрсеткіш 2014 жылы электронды құжат айналымына өтуіне байланысты 387 мыңға жеткен. Былтыр қоғамды қабылдауларға 140 мыңнан аса өтініш түскен. Олардың дені әлеуметтік салаға қатысты. Атап айтқанда, жұмыспен және баспанамен қамтамасыз ету мәселелері. Мамандардың айтуынша, соңғы жылдары мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің үстінен арыз шағымдар азайған. Нұр Отан партиясының қатарына жастар жиі кіреді. Әсіресе өңір жастарының белсенділігі жоғары. Партия мүшелерінің 28% 29 жасқа дейінгілер. Нұр Отандықтардың 30% белсенді еңбекке қабілетті жаста, яғни 40-қа толмаған. Ал 1/4 елу жасқа дейінгілер. Ал орталық аппаратта жастар 8% қана. Мұнда Нұр Отандықтардың жартысы дерлік 30 жастан асқан. Орталық аппаратта ерлер мен әйелдердің саны шамамен бірдей. Нәзік жандар өңірлерде ең белсенді топ саналады. Олар 55% құрайды. Жалпы партия филиалдарының көбейіп келе жатқандығы байқалады. 2000 жылы Қазақстанда 200 филиал тіркелген болса, биыл мәлімет бойынша көрсеткіш 247-ге жеткен. Бүгінде Жас Отан құрамында 164 мың жас бар. Олардың саны 2001 жылы небәрі 70 мың ғана болған. Жас Отанның орталық кеңесі 1,5 миллион жасты қамтып отыр. Жастар қанатының еліміздің 37 қаласы мен 170-ден астам ауданында бөлімшелер ашылған. Сондай-ақ жастар қанатының 200-ден астам кәсіпорындар мен 96 жоғарғы оқу орындарының базасында бөлімшелері жұмыс істейді. Еліміздің бас партиясының басты бағдарламасында әлеуметтің әлеуеті назарға алынған. Әсіресе қазақстандық отбасылар мен әйелдерді қолдауға арналған бағыт өзекті. Бағдарлама аясында бақытты отбасы партиялық жобасын іске асыру көзделіп отыр. Сондай-ақ гендерлік теңдік қамтамасыз етілмек. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар да назардан тыс қалмайды. Осы орайда кедергісіз келешек жобасы жалғасын табады. Арнаулы әлеуметтік көмектен бөлек инфрақұрылымды жетілдіру, кембағал жандарға инклюзивті білім беру, одан әрі жұмысқа орналастыру мүмкіндіктері жақсарады. Қазыналы қарттарымыз үшін белсенді ұзақ өмір сүру жағдайы түзелмек. Базалық зейнетақы мен жәрдемақы мөлшерлері ұлғаятын болады. Нұр Отан съезінен ел не күтеді? Қандай мәселелер шешіледі? Дамудың жолы қандай болмақ? Бұл сұрақ талайдың көкейінде тұрғаны анық. Осы орайда біз үкімет орталығының төрайымы Аманбике Ерғалиеваны тыңдасақ дейміз. Аманбике Өсербайға сәлеметсіз бе? Партия съезінен жалпы сіз өзіңіз не күтесіз? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Енді партия съезінің алға 10 жылға қоятын жоспарынан еліміздің көркеюіне, халқымыздың өмір деңгейінің жақсаруы болады деп ойлаймын. Ал негізінде осы бағдарламаға дейінгі мүгедектердің өміріне көз қарас жасайтын болсақ, құлағы естімейтін мүгедектерге арналған жобалар үкімет тарапынан жақсы сондай деңгейде жүріп жатыр. Үкімет бір екі жылдан бері заң бойынша 30 сағат ым тілін беруші еді, ол 60 сағатқа ұлғайтылды. Одан кейін үкімет тарапынан осы мүгедектерге берілетін техникалық оңалдыру құралдарының сапалары жақсарып жатыр. Алматы қаласы бойынша біздерде құлағы естімейтін мүгедектердің көп саны, соның ішінде жас семья отбасылары үкімет тарапынан үй алып жатыр, ипотека бағдарламасымен және де
басқа бағдарламаларға еніп, сондай енді қол жетімді баспаналы болып жатыр. Но дегенменен үкімет одан әрғарата өзінің осы мүгедектерге арналған бағдарламаларын жақсарта береді деген ойдамыз, солай үміттенеміз. Себебі біздің мүгедектерге телевидение жағынан сурда аударма жобалар жүріп жатыр. Одан кейін жұмыс пен қамтып жатыр үкімет. Үкіметтің енді неше түрлі бағдарламалар бар, ол қоғамдық жұмыс орнын ашу, әлеуметтік жұмыс орнын ашу деген. Соның барлығы бүгінгі таңда жақсы жұмыс жасап, жүзеге асырылып жатыр. Одан әрғарата жақсара береді деп ойлаймын. Қазақстан бойынша 24 мектеп бар құлағы естімейтін балаларға. Сол мектептерде енді инклюзивтік білім беру сапалары жақсарса екен, кохлеарный имплант жасалған балаларға коррекционный класстар, кабинеттер әрғарата ашылып, олар осы адамдардың есту қоғамға оңалдыруы сол жақсы деңгейде жолға алынса деген сонда енді жақсылық күтетін ойларымыз бар. Аха, Аманбике ханым, мүмкіндігі шектеулі жандар көбіне тендерден шет қалады дегенде ұғым бар, ия? Оларға жеңілдік беру тиіс дегенде айтылады. Осы туралы айтыңызшы. Енді мүгедектер қандай тендер? Мүгедектер, егер де мүгедектердің үйімі болатын болса, ол кәдімгі біздің еңбек министрлігі жанынан құрылған тізім бар. Сол тізім бойынша мүгедектердің ұйымдары тендерге қатысып, тендерді ұтып алып жатыр. Ондайлар өте көп. Ал егер де мүгедектер сол үкімет тарапынан оңалдыру бағдарламасына байланысты өзінің керекті жағдайларын оңалдыру жағдайларына алатын көмек болатын болса, онда ол байланысты жағы өзінің оңалдыру бағдарламасын жасату, ол оңалдыру бағдарламада не қарастырылған. Мысалға, құлағы естімейтін мүгедектерге үкімет тарапынан жағы есту қабілетін жақсартатын құлаққа тағатын аппарат, одан кейін смартфон, мобильді телефондар, одан кейін ноутбук деген бар, санаторно-курортный емдеу деген бар, жұмысқа орналастыру, тілінің қызметін алу. Негізі оңалдыру бағдарламасы үш тараптан тұрады. Ол әлеуметтік бағдарлама, одан кейін еңбектену бағдарламасы, одан кейін және емделу енді медицина жағынан. Оның барлығын алам деген мүгедектер өздері жергілікті тұратын жерде медико-социальная экспертиза деген кәдімгі комиссия бар. Сол арқылы оңалдыру бағдарламаларын өздері жасатып, өңдеп, жөндеп алғаннан кейін үкімет тарапынан берілу жатырған көмектерге қолдар жетеді деп ойлаймын. Алып жатырған адамдар өте көп. Енді қандай жаңағы тендерге қатысалмай жатырған мен білмеймін, но біз білетін көп ұйымдар сол тендерларды ұтып алып жұмыс жасап жатыр. Рахмет, түсінікті. Аманбике ханым, сізге көп рахмет. Уақытыңызды бөліп бізге сұхбат беріп жатырсыз. Ісіңізге сәттілік тілейміз. Біз жаңалықтарымызды жалғастырайық. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясында мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмыспен қамту үшін квота қарастырылған. Бүгінде Қарағанды облысындағы халыққа қызмет көрсету орталықтарында 47 мүмкіндігі шектеулі адам еңбек етіп жатыр. Әсет Қасым халыққа қызмет көрсету орталығында 6 жыл қызмет атқарып жүр. Қазір тәлімгер лауазымындағы азамат жас мамандарды оқытумен айналысады. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға жұмыс орнында барлық жағдай қарастырылған, дейді Әсет. Препятствий никаких нету. Жарым жандардың еңбек етуіне барлық жағдай қарастырылған. Еңбек етемін дегендердің қолын ешкім қақпайды. Кез келгені жұмысқа келіп орналаса алады. Ең бастысы тестілеуді тапсыру, жақсы дайындықпен жұмысқа деген құлшыныс қажет. Бұл жерде екінші топтағы мүгедек адамдар қызмет ете алады. Тек заңды жақсы біліп, халықпен тіл табысы жақсы болса болғаны. Азаматтарға арналған үкімет корпорациясының филиалы облыстағы мүгедектер қоғамдық мекемелерімен жұмыспен қамту бағытында келісім шартты бекітеді. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар үкіметтің сайтына
өз еркімен түйіндемесін жіберіп, бос орындар жәрменкесіне қатысуларына болады. 2018 жылы қала мен аудандарда 98 бос орындар жәрменкесі ұйымдастырылып, 57 мүмкіндігі шектеулі азамат жұмыспен қамтылды. Сонымен қатар қала мен аудандарда жұмыс орындар квотасы бар. Өткен жылдан бері мүгедек адамдарға арнайы жұмыс орындарын ашу үшін республикалық бюджеттен субсидия бөлінді. Қарағанды облысында 65 мың мүмкіндігі шектеулі азамат бар. 15 мыңнан астамы жұмыспен қамтылған. 100-ден астам мүмкіндігі шектеулі жандар мемлекеттік бағдарлама аясында бизнестің негіздерін оқып шықты. 40 адам бағдарлама арқылы шағын несие алып, өз ісін домалатып отыр. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Асет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24. Қазақстан мен Вьетнамның құқықтық органдары қылмыстық істерді ашу кезінде бір-біріне көмек көрсетеді. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында еліміз бен Вьетнам Социалистік Республикасы арасындағы қылмыстық істер бойынша өзара құқықтық көмек туралы шартты ратификациялау туралы заң жобасы мақұлданды. Құжатты ратификациялау екі елдің қылмыспен күрес бағытындағы ынтымақтастығын арттырады. Бас прокурордың орынбасары Андрей Лукин осындай сипаттағы шартта жалпы 27 елмен бекітілген атап өтті. Қазір мұндай құжат тарды Куба, Грекия және Македония мен жасау пысықталып жатыр. Между Казахстаном и Вьетнамом. Еліміз бен Вьетнам Социалистік Республикасы арасындағы қылмыстық істер бойынша өзара құқықтық көмек туралы шартқа 2017 жылдың маусымында Ханойда қол қойылған еді. Вьетнам оңтүстік шығыс Азияда біз үшін тартымды елдердің бірі болып отыр. Яғни экономикалық тұрғыда бұл мемлекетпен байланыстар нығайып келеді. Айталық, өткен жылы Қазақстан мен Вьетнам арасындағы сауда айналымы 500 миллион ақш долларынан асты. Бүгінде Қазақстан мен Вьетнам арасында тікелей әуе рейстер ашылған. Сондықтан тек экономикалық емес, құқықтық тұрғыда да аталған елмен байланысты нығайту уақыт талабы болып отыр. Аспаз, электродәнекерлеуші, даяшы. Астанаға қажет мамандықтар тізімі осылай жалғасады. Бүгінде елордадағы еңбек нарығында 5000-ға тарта бос жұмыс орны бар. Алайда көбінің жалақысы тартымсыз. Десе де жыл басынан бері жұмыспен қамту орталық арқылы 500-ге жуық елордалық жұмысқа орналасты. 900-ден астам азамат қайта оқытылған. Өз кәсібін бастағандар қаншама? Әріптесім Мерей Мұратханқызы жұмыс табудың тиімді тәсілімен бөліседі. Астанадағы жұмыспен қамту орталығында қысқа мерзімді оқытудан өткен азаматтардың 60% жұмысқа орналасады. Тіпті өз кәсібін ашып, нәпақасын тауып отырғандар бар. Солардың бірі Дина Бекжанова. Ол 3 айлық тігіншілік курсын тамамдаған. Осынған бизнес идеясы сәтті шығып, 240 мың теңгелік мемлекеттік грантты ұтып алды. Қаржыға 2 тігін машинасын сатып алған ол, қазір шағын кәсібін дөңгелетіп отыр. Жақсы болды осы грантты ұтып алған. Машиналарым дұрыс жүр, не істемей тұрады алдында. Машинам аз болып, жоқ болып, мына тігістері керек болғаннан кейін осы грант тұтқан жақсы болды. Сосын барып мына балдарға да бір жағынан қараймын. Балдар бар үйде. Бір жағынан жұмысымды істеп, кәсібімді дөңгелетіп жатырмын үйден. Елордада Дина сияқты кәсіптік білім алуға ниеттілер қатары артып келеді. Өткен жылы 733 адам қайта даярлаудан өткен. Олардың 70% өз кәсібін бастады. 2018 жылы нәтижесі бойынша мемлекеттік грантты 77 азамат алып, өз ісін жалғастырып жұмыс істеп жатыр. Грант, мемлекеттік грант 100 МРП айлық есепкіш көрсеткіш мөлшерінде беріледі. Қазіргі таңда гранттың сомасы 252 мың 500 теңге құрап тұр. Жұмыссыздық мәселесі бар, бірақ бүгінде Астанада 5000-ға жуық бос жұмыс орны тіркелген. Ал екі қолға бір күрек іздеушілердің дені жоғары жалақы алғысы келеді. Дегенмен жыл басынан бері 400-ден аса азамат орталық арқылы тұрақты жұмысқа орналасты. Айта кетерлігі, наурыз айында тағы 1000 астаналыққа кезекті қысқа мерзімді курс ұйымдастырылады. Оның 30-ы мемлекеттік грант иегері атануы мүмкін. 5000-нан астам бос лауазым болса, деді көбі 100 мыңға дейін табыстар. 100 мыңнан астам, 150 мыңға дейін бір жарым мыңдай жаңағы лауазымның жалақылары 150 мыңнан астам. Ал енді одан да астам 200 мыңнан астам бос лауазымдар бар, деді мыңға жоқ. Сонда бұлайша айтып өткенде 100 мыңға дейін жалақысы бар лауазымдарын это 60-65%. Бос жұмыс орындары туралы ақпарат еңбек.кз сайтында орналасқан. Айта кетерлігі, елордадағы жұмыспен қамту орталығына жүгінушілердің дені нәзік жандылар. Мерей Мұратханқызы, Өмірбек Ізімов, Астанадан, Хабар 24.
Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен қаласында мың адам қатысқан бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Аймақтағы 101 кәсіпорын тұрғындарға 1061 вакансия ұсынды. Халықты жұмысқа шақырғандардың қатарында Құрық теңіз порты, трансформатор зауыты, машина жасау зауыттар сияқты ірі кәсіпорындар мен компаниялар, жеке кәсіпкерлер және ауыл шаруашылықтар бар. Құрылысшылар, дәнекерлеушілер, металл жонушы, автокран шебері, инженер көгалдандыру ісі сияқты мамандықтарға сұраныс жоғары болды. Бір күннің ішінде 183 адам тұрақты жұмысқа қабылданды. Қалғаны түйіндемесін қалдырған. Ақтаудағы өндіріс ошақтарына қызметке жолдама алған Жаңаөзен тұрғындары жатақханамен қамтылады. Бұдан бөлек жұмыссыздықты жою мақсатында 350 жаңа жұмыс орны құрылды. Олар қаланы абаттандыру жұмыстарына тартылады. Жалақысы 100 мың теңгеден басталады. Тағы 105 азамат тегін қысқа мерзімді оқыту курстарына жазылған. Жүз сайын да электрик болып, анасы болса, 70-100-дің арасында айлық береміз дейді. Сол, басқа, общежитиесі бар, 6 күн жұмыс, бір күн демалыс. Бүгін енді общежитиені көрсетеді, ертеңнен бастап, таңертең жұмыстан бастап, жұмысты алсап кетеміз. Осы облыстан келген мекемелерден 84 азамат бүгін сол жұмыс орындарына жолдама алып отыр. Одан басқа қазір облыс әкімінің тапсырмасына сай жаңа жұмыс орындарын ашу жөнінде тапсырма болған болады. Міне ол бойынша да жаңа мекемен жаңа жұмыс орындарына байланысты осындағы бұрыннан жұмыс істеп отырған өзен инвест мекемесін 350 орынға көбейтіп жаңа бос жұмыс орындарын жасап отырмыз. Ауылдарда мұғалім, дәрігер, техникалық мамандар тапшы. Қостанай облысында қазіргі кезде 350 медицина қызметкері жетіспейді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 4300 жас маман өңірдегі елді мекендерге барған. Оларға жәрдемақы баспана берілді. Алайда солардың бірқатары барған жерінде тұрақтамай кері қайтқан. Мәселенің мәнісін тілшіміз тарқатады. Аты жөнін жария етпеуді сұраған біздің кейіпкеріміз дипломмен ауылға бағдарламасына қатысушылардың бірі. Жоғары білімді жас мұғалімге мемлекет тарапынан тиесілі барлық көмек қолдау көрсетілген. Алайда ауыл тірлігіне үйрен салмай, қалаға қайтуға мәжбүр болғандығын айтады. Алғашында бәрі жақсы болды. Бірақ кейіннен маған қиын соға бастады ауылда тұру, себебі қыз баласы үшін от жағу, су тасу деген сынды шаруалардың бәрі өте ауыр болды. Сондықтан бұл жұмысқа шыдай алмай қалаға ауыстым. Кейіпкеріміз бюджет есебінен бөлінген жәрдемақыны бірте-бірте қайтаруға әзір екендігін айтады. Арадағы келісімнің бір жақты бұзылуы бұл бірінші емес. Мысалы, дипломмен ауылға бағдарламасы аясында Қарасу ауданына барған 12 жас маман ұзақ тұрақтамай кетіп қалған. Олардың басым бөлігі мұғалімдер. Ал Қостанайдың іргесіндегі Жамбыл елді мекені ауыл шаруашылық мамандарына зәру. Сол механизатор жана тракторист, электрик, электросварщик жетіспейді. Шаруа қожалықтар, олардың өздері үйлері бар. Еңбек ақысы олар жоғары, орташа 100 мың. Қалада ондай может жалақы төлемейді шығар. Бірақ өте қызықпайды. Ал медицина саласында кадрлардың қартаюы байқалып отыр. Облыстағы дәрігерлердің 33%-ы зейнет жасына жеткендер, не оған тақағандар. Әсіресе ауылдық амбулаториялар жас мамандарға мұқтаж. Былтыр екі жас маманды жіберген. Оның біреуі бір күн жұмыста болды. Келесі күні таппай қалдық. Екіншісі де ұзаққа тұрақтамады. Айтатын дәлел уәждері ауылда кәсіби тұрғыда даму мүмкіндігі жоқ. Жас мамандарды елді мекендерге тарту үшін дипломмен ауылға бағдарламасына өзгерістер енгізу қажет. Баспаналуға берілетін несиені 4 миллион теңгеге көбейту керек. Және бағдарламаға ауылға қажетті басқа мамандықтарды енгізген жөн. Қостанай облыстық жастар саясаты жөніндегі басқарма жақында осындай ұсыныспен шықты. Бір уақытта мына ветеринар керек болып еді. Бір жылдың ішінде бірнеше ветеринар келді, сұраныс болды. Енді келесі жыл басқа маман бойынша сұраныс бар, бірақ ол бағдарламада жоқ. Қалай айта болады? Сондықтан ол өзгерістер болуға тиісті. Елбасы биыл дипломмен ауылға бағдарламасының тізімін кеңейтіп, жәрдемақы мөлшерін 70-тен 100 айлық есептік көрсеткішке көтеруді тапсырды. Ал Қостанай облысы педагогикалық және медициналық мамандықтарға 200 білім грантын бөлгендігін айта кеткен жөн. Міне осындай ынталандыру шаралары ауылда тұрақтап қалатын жастардың қарасын көбейтер деген үміт бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24.
Тараздағы Мыңбұлақ шағын ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлердің бірінде таңғы 6-лар шамасында жарылыс болды. Салдарынан бірнеше адам үйінде астында қалып, 3 адам көз жұмды. Алдын ала болжам бойынша апат газ қауіпсіздігінің сақталмауынан деген пікір бар. Оқиғаның анық қанығы тексеру жұмыстарынан кейін нақтыланады. Президент тапсырмасына сай мемлекеттік комиссия құрылып, апаттың орын алу себебімен ендігі атқарылар істі үйлестіруге пәрмен берілді. Төтенше жағдайлар комитеті тарапынан қажетті техника мен мамандар жұмылдырылды. Тараздағы апат туралы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа үкімет басшысы Асқар Мамин шұғыл баяндады. Президент тапсырмасына сай құрылған комиссияны премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек бастады. Таразды бетке алды. Айта кетейік, апат болған үй 1948 жылы салынған, жарылыстан 90 пәтерлік үйдің бір подъездіндегі 15 пәтер зардап шеккен. Әсіресе бірінші, екінші және үшінші қабатта жарылыс жойқын болып, бетон плиталары опырылып түскен. Жақын маңдағы 47 мектепте зардап шеккен үйдің тұрғындарына ыстық тамақ ұйымдастырылды. Оқиға орнында 260 адам жұмыс істеп жатыр, 40-тан астам техника жұмылдырылған. Дәл қазіргі уақытта оқиға болған жерде көп қабатты үйдің құлаған қабырғаларын көтеріп, тергеу жұмыстары кедергі келтірмеу және қауіпсіздік үшін жұмыстар атқарылып жатыр. Ауруханаға түскен 6 адамның үшеуіне дәрігерлік көмек көрсетіліп, жағдайы дұрыс болғандықтан үйлеріне қайтарылды. 3 адам дәрігерлер бақылауында, олардың біреуі 15 жастағы жасөспірім. Жағдайы ауыр деп бағаланып отыр. Елімізде енді медицина мекемелеріне қаражат олардың жұмыс тиімділігіне қарай беріледі. Былтырдан бері қолға алынған міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының ережесі осындай. Мәселен, өткен жылы қор жанындағы мониторинг бөлімі Ақмола облысындағы бірнеше емдеу мекемесінің қызметінен түрлі кемшілік танытты. Халықтың шағымымен жүргізілген тексерістер нәтижесінде оларға бюджеттен бөлінген қаражаттың бас аяғы 220 миллион теңгесі қайтарып алынған. Жалпы Ақмола облысында 64 емдеу мекемесі бар. Олардың 40% жекеменшік. 2018 жылы қайтарылып алынған 220 миллион теңге ешқайда кетпейді. Олар облыста сақталып, басқа мекемелердің қажетіне қарай үлестіріледі. Осылайша медицина ұйымдарының арасында өзара бәсекелестік пайда болады. Ал бұл олардың қызмет сапасына оң әсер етеді. 2019 жылы Қазақстанда жұмыссыздық деңгейі 4,18% болды. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті хабарлайды. Евразиялық экономикалық одақ елдерінде жұмыссыздық саны азайған. Былтыр оның деңгейі 6%-тен 4%-ке түскен. Жұмыссыздар рейтингісі мен еліміздегі ет өндірісі туралы экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова жалғастырады. Ғазиза, тізгін өзіңізде. Қайырлы күн, Жанар, армысыздар. Былтыр 1990 айында Евразиялық экономикалық одақ елдеріне жұмыссыздардың саны 932 мың адамға жеткен. Бұл туралы сәлден кейін жалғастырамын. Жұмыссыздар саны бойынша рейтингте Ресей бірінші орында. Онда 693 мың адам бос жүр. Қазақстан екінші орында. Біздегі 91 500 азамат жұмыспен қамту орталығында тіркеуде тұр. Ал Беларусь елінде керісінше екі қолға бір күрек табалмай жүргендердің саны аз. Бұл тек Евразиялық экономикалық одақ елдерінің көрсеткіші. Енді өзге елдердің жұмыссыздар санын сараласақ, Францияда жұмыссыздық деңгейі жоғары. Өткен жылдың 1990-да бұл көрсеткіш 9% болған. Одан кейін ұға орында 3,5%-пен Ақыш және 3%-пен Польша мемлекет орналасты. Өзге жаңалықтарға ойыссақ, елімізде ауыл тұрғындары қалалықтарға қарағанда етті 8% аз жейді екен. Ал жалпы қазақстандықтар етті көп тұтына бастаған. Әсіресе Қарағанды, Павлодар және Алматы облыстарының тұрғындары етті ең көп жейді екен. Сұранысқа сай өндіріс көлемі де ұлғайған. Қаңтар айында елімізде 22 мың тонна ет және ет өнімдері өндірілген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 16%-ке көп. Ет өндірісінің басым бөлігі Алматы облысына тиесілі 6462 тонна. Екінші орында Шығыс Қазақстан, одан кейінгі тізімді Ақмола облысы жалғады. Ал Атырауда 7 тонна ет өндірілген. 2018 жылы қазақстандық ет өндірушілер сұраныстың 83,2%-ын қамтыған. Дегенмен қаңтар айында еттің бағасы қымбаттағаны байқалады. Жылқы еті бір жылда 10,1%-ке, сыйыр және шошқа етінің бағасы 7% шамасында өскен. Ал қой еті 5,18%-ке қымбаттаған. Негізінен тауық етінің құны өскен, ол бір жылда 11,2%-ке көтерілген.
Ірі мұнай трейдерлері блокчейнге көшуде. Сарапшылардың пікірінше, жақын арада бренд маркалы мұнайға қатысты келісімдердің шамамен 70% осы инновациялық платформада жасалатын болады. Блокчейн үлкен көлемді жазбаларды сақтау проблемасын шешіп, транзакциялардың қауіпсіздігіне кепілдік береді. Ал мүдделі тараптар әр келісім шарттың тарихын бақылай алады. Естеріңізге сала кетейік, блокчейн платформаны құрастыруға жетекші мұнай өндіруші компаниялар қатысқан. Ол мұнай газ сатылымына бағытталған коммерциялық жоба өткен жылдың қараша айында енгізілген. Құрастырушылардың пікірінше, инновациялық технологиялар отын өнеркәсібі үшін ұтымды. Технология болашақта келісім шарттар, шот фактуралар мен құжаттар ағынын қағаздан цифрға көшіріп, шикізат өнімдеріне байланысты сауда келісімдерін жаңғыртуы тиіс. Блокчейн арқылы трейдерлер шығындарын қысқартады. Сондай-ақ платформаға тұтынушылар, терминал операторлары, құбыр өндірушілер мен өзге де қызмет көрсетушілер қосыла алады. Былтыр Қазақстан көрші Ресеймен 17,6 миллиард долларға тауар алмасқан. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда шамамен 10%-ке артық. Егер Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен тауар айналымы 19 миллиард долларға жеткенін ескерсек, одақ аясындағы сауда құрылымында Ресейдің үлесі 91,8%. Екінші орында Қырғыз Республикасы, оның үлесі 4,5%. Тауар айналымы 0,9 миллиард долларды құрады. Үштікке Беларусь Республикасы кірді 3,6%, немесе 0,7 миллиард доллар. 2018 жылы Ресейден импорт 12 миллиард долларды, экспорт 5 миллиард доллар болды. Негізгі импортталатын тауарлар тізімінде мұнай және мұнай газ өнімдері, қара металдарын жасалған құбырлар, сондай-ақ жеңіл автокөліктер мен өзге де моторлы көліктер. Қазақстаннан Ресейге экспортталатын тауарлардың ең көп бөлігін биорганикалық химия өнімдері, бағалы металдар, сондай-ақ темір рудалары мен концентраттар құрайды. 2020 жылы жаһандық экономиканы өсу қарқыны 2,6%-ке дейін баяулайды. Британдық сарапшылар осындай болжам жасады. Еске сала кетейін, 2018 жылы өсім шамамен 3% болған. Алайда талдау нәтижелері бойынша биыл әлемдік экономикаға құлдырау қаупі төніп тұр. 2019 жылы өсу қарқыны 2,8%-ке дейін баяулауы мүмкін. Сарапшылар мұны геосаяси шиеленістер мен және дамушы нарықтағы кемшіліктермен байланыстырады. Ал ең басты қауіп АқШ пен Қытай арасындағы сауда соғысы мен АқШ экономикасының рецессияға ұшырау мүмкін деген пайымдар. Сондай-ақ әлемдік экономиканың дамуы бәсеңдейді деген көңіл көншітпейтін болжамға мұнай бағасының күрт өсуі, Корей түбегіндегі әскери саяси жағдай және Ұлыбританияның Еуроодақтан шығуы сынды фактор. Отандық қор биржасындағы соңғы сатылым бойынша доллар құны 378 теңге 4 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, сіздермен болған экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова болатын. Түркістан облысының Жетісай ауданында қуаттылығы 14 мегаватт болатын күн электр станциясы салынады. Нысанның құрылысы алдағы наурыз айында басталып, жыл соңына қарай аяқталады деген жоспар бар. Қазір ауданнан 10,7 гектар жер бөлініп, құжаттары дайындалып жатыр. Сосын жобаны жүзеге асыру үшін шетелдік инвесторлармен арнайы келіссөздер жүргізіліп жатыр. Түркістан облысы аумағында қазір қуаттылығы 6,5 мегаватт болатын осындай 4 станция жұмыс істейді. Күн электр станциясын салуға инвестиция тарту жұмыстары жүргізілуде. Ресей компаниясымен келіссөздер жүргізілуде, тағы да басқа компаниялармен келіссөздер жүргізілуде инвестиция тарту мақсатында. Күн электр станциясын салған кезде бірінші кезекте Жетісай ауданының өзіне и Мақтаарал қасында жатқан келес аудандарын қамтамасыз етуге мүмкіндігі бар. Ендігі кезек баспасөзге шолу айдарында газет журналдар не дейді? Бұл туралы әріптесім Айдарбек Айтмұхамедұлы айтып берсін. Қайырлы күн, Жанар, армағайын, Жамбыл облысы Саргемер ауылында қашан су болады? Қазақстанда қанша қасқыр қалды? Егер сіздерге қызық болса, бізбен бірге болыңыздар. Айта-айта жауыр болған мәселе. Жамбыл облысы Байзақ ауданы Саргемер ауылында су жоқ. Бұл туралы Егемен Қазақстан газетінің тілшісі Хамит Есаман жазады. Ол ауылға арнайы барып, жалпақ жұрттың өтініш тілегін тыңдап қайтыпты.
Бүгінгі таңда Саргемерде 30 мың адам тұрады екен, бірақ тұрғындар әлі күнге дейін құдықтан су ішіп отыр. Енді елдің сөзіне құлақ түрейік. Су есік алдынан 5-6 метр тереңдіктен шығады. Бірақ талай жылдан бері мұндағы халық құм, қиыршық, тас аралас су ішуге мәжбүр. Бәрімізде суды қайнатып, ыдыс түбіне тұндырып барып ішеміз. Бұл денсаулыққа зиян. Бір сөзбен айтқанда, 30 жылға тарта уақыт бойы халықтың көрген күні осы. 2013 жылы болу керек, ауылымызға ауыз су тартыла бастап еді. Соңы аяқсыз қалды. Оның себебі қарапайым халыққа белгісіз дейді ауыл тұрғыны Қыдырәлі Оралов. Айдарбек, айтыңызшы, бұл мәселе қашан шешімін табады? Бұл туралы жалпы әкім қаралар не дейді? Я Жанар, тілші аудандық әкімдік қызметкерлеріне сұрау салған екен. Олардың айтуынша, биыл 6 ауылға су тарту үшін жобалық сметалық құжат әзірленіп, министрлікке жолданды. Сондықтан қомақты қаржының бөлінбеуі жаңадан құрылған үкімет үйінде шешіледі. Хош. Қазақстанда 5 облысында жылдың соңына дейін қасқыр атуға тыйым салынды. Ол Батыс Қазақстан, Ақмола, Павлодар, Қарағанды және Қостанай облыстары. Бұл туралы Сарыарқа Самалы газетінде жазылған ауыл шаруашылығы министрлігінің мұндай шешіміне дала жыртқышының азаюы себеп болып отыр делінген мақалада. Мәселен, Павлодар облысы бойынша 194 қана қасқыр қалған. Ал өткен жылдың дерегі бойынша жалпы ел аумағында 13 мыңнан аса қасқыр бар. Олардың кемуі аңшылықтан емес, аяушылықты білмейтін аш көздіктен туындап отыр. Қашқан аңды құтқармайтын, қар үстінде жүретін жүрдек көліктердің көбеюі түз тағыларының түбіне жетуі мүмкін. Ердің жасы елуме, Егемен Қазақстан газетінің кешегі санында ер азаматтардың денсаулығына арналған бір беттік мақала жарық көрді. Онда жазылғандай әлем бойынша Оңтүстік Корея, Жапония, Испания, Швейцария, Сингапур елдерінің еркектері көп жасайды екен. Ал Кот-д'Ивуар, Гвинея, Йемен, Ауғанстан, Монголия, Фиджи, Түркменстан, Ресей, Белоруссия, Украина, Грузия, Кирибати, Солтүстік Кореялық азаматтар аз өмір сүреді екен. Оның ішінде Қазақстан да бар. Мақалада оның бірнеше себебі көрсетілген, соның біріне зер салайық. Табиғи жаратылыс бойынша әйел мен еркектің өзіндік ерекшеліктері болады. Ал жүрек аурулары көбінесе ер адамдарда кездеседі. Себебі ерлердің арасында денсаулыққа немұрайлы қарау жағдайы көп және олар тамақтануға байланысты көптеген тәртіпті орындай бермейді. Сонымен қатар ерлер шылым шегу, ішімдік ішу және еттен жасалған тағамдарды жеуге әуес келеді, аз қозғалады. Сондықтан жүрек аурулары ерлерде жиі кездеседі. Елдің әл-ауқаты ер азаматтың күш-қуатына байланысты. Сондықтан денсаулығымызға мұқият қарайық. Ал мендегі бар ақпарат осы. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Айдарбек, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Жұмыссыздық Грузиядағы басты мәселелердің бірі. Атқарушы биліктің жұмыспен қамту мәселесі жолға қойылды дегеніне қарамастан, екі қолға бір күрек табалмай жүргендердің саны кемейтін емес. Грузиядағы кәсіподақтар мәселесінің оңтайлы шешім табу мақсатында өзге де тәсілдер ұсынып жатыр. Толығырақ тілші материалында. Грузияда жұмыссыздықтың белең алуына бірнеше себеп бар. Олардың бірі 90-шы жылдары ірі өндірістердің жабылуы. Содан бері тұрғындарды жұмыспен қамту қиындай түскен. Ал 2003 жылы елде жас кадрларды жұмысқа тарту саясаты қолға алынды. Осыған байланысты жасы 40-тан асқандар тұрақты жұмыс таба алмай тағы да қиындыққа тап болды. Бұдан бөлек заңгер, экономист пен тіс дәрігер мамандығын игергендер саны шамадан асып кеткен. Еңбек нарығында сұранысқа төмен кәсіпке айналғандықтан бұл мамандық иелері жұмыссыз деп сабылып жүр. Амалы құрғандар өзге кәсіппен айналысуға мәжбүр. Жастардың еңбек нарығына қажет мамандықты таңдағандары жөн. Бұрын жұмыс істегем. 3 жылдың жүзі болды, далада кітап сатып жүрім. Жұмыс жоқ, қайтеміз. Бала шағаны асырау керек. Еңбек етемін деген адамға жұмыс табылады. Жұмыс бар, тек барлығы бірдей ондай жұмысқа барғысы келмейді. Жалақысы 100-150 доллар болатын жұмысты жекеменшік секторда табуға болады.
Ресми статистикаға сүйенсек, Грузияда 2018 жылы жұмыссыздық деңгейі 12,7% құрап отыр. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 1,2%-ке төмен. Алайда бұған қуанудың керегі жоқ. Мамандардың айтуынша, бұл жаңа жұмыс орындарының құрылуынан емес, еңбекке қабілетті азаматтардың азаюы есебінен болып отыр. Жұмыссыздарға қолдау көрсету үшін жергілікті кәсіподақтар әлеуметтік жәрдемақы төлеу қажет дейді. Жұмыспен қамту бағдарламасына үкімет жыл сайын 4 миллион лари бөледі. Алайда бұл өте аз. Үкіметтің еңбек нарығына бағытталған саясаты сылбыр болмау тиіс. Мәселен, екі қолға бір күрек таба алмай жүргендерге жәрдемақы тағайындалуы керек. Мұнда жәрдемақы соңғы 12 айда жұмысынан айырылғандарға төленуі тиіс. Және жәрдемақының ең төменгі мөлшері 75 доллар болуы қажет. Жұмыссыздық бойынша жәрдемақы тағайындауға мемлекеттік бюджеттен 17,5 миллион доллар жұмсалады екен. Кәсіподақ сарапшыларының пайымдауынша, бұл жарты жылда 40 мың адамға қол ұшын беруге жетеді. Себебі жарты жылда жұмысынан айырылатындардың саны 40 мыңға жуықтайды. Ал мемлекет қазынасы бұндай шығынды еңсере ала ма жоқ па әзірге белгісіз. Дәурен Ақашұлы, Татья Жанбегашвили, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия. Алда айтар ақпаратымыз көп, арнамызан ауыспаңыз. Соуспен кетчуп шығаратын америкалық Хайнс кәсіпорнының кесірінен әйгілі инвестор Уоррен Баффеттің компаниясы бір күнде 4,3 миллиард долларын жоғалтты. Wall Street Journal шолушысы Николь Фридманның жазуынша өткен аптада Хайнстың акциялары 27%-ға құлдырап, әр акциясы 34 доллар 95 центтен сатылыпты. Бұл дүрбелеңге қаржылық есеп туралы теріс ақпарат себеп болған көрінеді. Кәсіпорнының миллиардтап шығын шеккеніне шошынған нарық өкілдері дивиденд төлемдерінің тоқтатылып, ақыш құнды қағаздары мен биржалары комиссиясының тергеуге кіріскенінен хабардар болыпты. 2018 жылдың соңында Уоррен Баффеттің Berkshire Hathaway деп аталатын компаниясында Хайнстың 325 миллионнан астам акциясы болған. Осылайша кәсіпкер шашетектен шығынға батты. Berkshire Hathaway компаниясының таза пайдасы 4.90-да 25,4 миллиард доллар ғазайды. Бұдан бір жыл бұрынғы табысы 32,16 миллиард доллар болатын. Уоррен Баффет компаниясының инвесторларына арналған жыл сайынғы үндеуінде осылай делініпті. Соңғы жылдары Баффет тиімді инвестициялық мүмкіндіктер туралы жиі айта бастады. Сарапшылар ақыш мемлекеттік облигацияларына жасалған салымның қомақты екендігін бүгіннің өзінде 112 миллиард долларға жеткенін мәлім етті. Ұлттық деңгейде жүргізілген сауалнамалар жасөспірімдердің көбі күйзеліске ұшырағанын анықтап берді. Бұған жастардың қолынан түспейтін сенімді серігі телефондарды кінәлаған қаншалықты дұрыс. Вокс тілшісі Брайан Резник осы сауалға жауап іздейді. 2009-2017 жылдары өзіне қол жұмсауға бейім жоғары сынып оқушыларының саны 25%-ға көбейді. Клиникалық депрессияға осал жасөспірімдердің үлесі 2005-2014 жылдар аралығында 37%-ға артқан. Шын мәнісінде бұл сандардың бұдан да көп болуы бек мүмкін. Соңғы зерттеулерге жүгінген Вокс ақш статистикасын мысалға келтіріпті. Дегенмен цифрлық технологиялар мен психикалық денсаулықтың өзара байланысы туралы ғылыми жұмыстардың нәтижесі көңіл көншітпейді. Сауалнамалар ауқымды деңгейде жүргізілгенімен қажетті параметрлердің барлығын бірдей қамтуға қауқарсыз. Сондықтан ғалымдар медиа алпауыттардан керекті деректерді сұратуға мәжбүр. Мысалы, айфондарда қолданушылардың өз уақытын қалай өткізгенін апта сайын сұрыптайтын статистикалық қосымша бар. Алайда ғалымдар бұл деректерге де қол жеткізе алмай отыр. Дегенмен жиналған деректер цифрлық технологиялардың жүйке жүйесіне әсерін растап берсе де, мұның ықпалы қаншалықты зор екендігін дәлелдеу керек. Британ парламентарийлері оқушылардың түскі үзілісін 1 сағаттан 75 минутқа дейін ұзартуды ұсынып отыр. Бұл балалардың денсаулығы мен көңіл күйіне оң әсер етіп, зейінінің тұрақталуына және қабілет бейімінің артуына ықпал тигізеді дейді баяндама авторлары. Бірақ бұл ұсыныс қызу талқыға тап болды. Балалармен шектелмеген австралиялық курьер басылымы түскі үзілістің ұзаруы ересектер үшін қаншалықты пайдалы боларын қаузайды.
ұзапты. Жұмыста бір сәт үзіліс жасағанын пайдасы мол. Зерттеушілер осының арқасында адамдардың жұмысы өнімді болып, стреске бой алдырмайтынын анықтап берді. Осылайша жұмыста зорығу көрсеткіші төмендеп, ұйқысының сапасы жақсарады, деп жазады автор. Венадағы медициналық университет жанындағы қоғам денсаулығы орталығының қызметкері Герхард Блаше адамдардың жұмыс кезінде сәл үзіліс жасағаны пайдалы екендігін айтады. Оның сөзінше мұндай қысқа үзілістердің санын көбейту керек. Әрбір 1-2 сағат сайын 5-10 минут тыныққан дұрыс, дейді ғалым. Антарктидада көлемі Нью-Йорктен екі есе үлкен айсбергтің бөлініп шығуы мүмкін, деп хабарлайды Science Alert. Антарктидадағы Бранта мұз аймағында алып мұз сынығы пайда болады. Соңғы 35 жыл бойы мызғымай келген мұздықта бүгінде жарық шақ пайда болған. Оның көлемі ұлғая келе ақыры жылына 4 шақырым жылдамдықпен бөліне бастады. Зерттеушілер бұл құбылыс мұздықтағы жағдайға әсер етеріне сенімді. Таудай мұз сынығы Халей ғылыми станциясы үшін де үлкен қатер төндіріп отыр. Бұған дейін 5 база мұз бен қардың астында қалып, жаңа мекенге көшірілген болатын. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Еліміз егемендік алған жылдары азаматтардың кірісі 16 есеге өсті. Экономикамыз орнықты дамып, 350 миллиард доллар инвестиция құйылды. Нәтижесінде тек сыртқы сауда өсімі 9 есе арта түсті. 1400 аурухана мен 2800 колледждер мен балабақша салынды. Бірақ егемендік жылдардағы ең басты жетістік тәуелсіз мемлекет атанып, әлем мойындайтын қуатты елге айналуымыз. Елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев партияның кезекті съезінің отырысында осылай деді. Мемлекет басшысы мұндай толағай табысқа кенелуде мұқым қазақ елінің сіңірген еңбегі өлшеусіз екенін атап өтті. Басты саяси партияның атқарған рөліне де тоқталып өтті. Нұр Отанның 20 жылдық мерейтойымен құттықтап, ұйым бүгінде орнықты дамуды қамтамасыз еткен саяси күшке айналды, дейді. Нұр Отан мемлекеттік маңызы бар шешімдер қабылдауға ықпал етіп, сайлаушылардың сенімін әр кезде тәуелсіздік жылдарында ақтап келеді, сенімге ие болып келеді. Тарих өлшемімен қарағанда бұл көп уақыт емес, 20 жыл деген. Бірақ біз үшін тұтас дәуірге барабар. Ғасырлар тоғысындағы күрделі экономикалық жағдайды өздеріңіз білесіздер. Тез арада дұрыс таңдау жасауымызды талап еткен заман болды. Тәуелсіздігімізді нығайтып, мықты мемлекет құру үшін бізге батыл әрі маңызды реформалар жасау керек болды сөзді. Әйтпесе, өркениет жолына бастайтын әлемдік даму көшінен қалып қоятын едік. Осындай ұлы мақсатты көздеген Нұр Отан партиясы халықтың сенімін ақтап, орнықты ілгерілеуімізді қамтамасыз ететін бірден бір саясай күшке айналып жұмысын істеп келе жатыр. Қазақстандағы қазына шығындарының 45% әлеуметтік салаға бағытталған. Елбасы Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде қаржыны тағы еселейтін жеткізді. Бүгінде елде 141 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Халықтың өмір сүру сапасын арттыру басты назарда. Жыл сайын еліміздегі әлеуметтік нысандар саны артып келеді. Мемлекет басшысы алдағы 10 жылға арналған партия бағдарламасында дамудың жаңа тетіктері қаралу керектігін ескертті. Себебі ол 30 дамыған елдің қатарына енуге даңғыл жол саналады. Бастысы әрбір қазақстандықтың бойында осы мақсат тұруы тиіс. Предстоящие 10 лет решающий период в нашем продвижении в тридцатку передового государства и очень важное окно возможностей. Мы не должны упустить это десятилетие. В этой связи партия должна поставить перед собой конкретные цели. Я не буду подробно останавливаться на них, все они обозначены программой. Уверен, каждый из нас внесет свой значимый вклад в становление еще более сильного процветающего Казахстана.
Ал соңғы жылдары елімізде ағзаны қайта қалпына келтіру операциялар сәтті жүзеге асырыла бастады. Тіл қалқанша без, көмеке және жұтқыншақта пайда болған ісікті жою үшін бұрын ісікпен бірге кейде тіпті сол ағзаны алып тастауға тура келетін. Ал қазір жағдай басқаша. Осындай микрохирургиялық бірге операцияларды жоғары деңгейде жасап жүрген онколог дәрігер Дәурен Әділбай Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасында жеңіске жеткен болатын. Дәрігер, сізге мың алғыс. Бұл Шығыс Қазақстан облысы бойынша зілтемір көтеруден екі дүркін чемпион атанған Игорь Мухамеджановтың әлеуметтік желі арқылы дәрігеріне білдірген алғысы. Ол 2014 жылы қатерлі ісікке шалдығып, дәрігерлер оның тілін түбінен кесуге мәжбүр болған. Бүгінде жас жігіт спортқа қайта оралып сөйлей алады. Оған микрохирургиялық бірге операцияны хирург-онколог Дәурен Әділбай жасаған. Ол мысалы төменгі жақты аяқтан сүйек алып, тамырларымен төменгі жақты сол сүйектен жасаймыз. Немесе қолдағы тіл толғымен алып ұстанса, біз қолдағы теріні алып, бұлшық етімен. Одан тіл жасап, сосын қыстыр жасаймыз, сосын оның тамырларын тігеміз. Болашақ бағдарламасымен Ресей мемлекеттік оқу гранттары арқылы ақыш Еуропа елдерінде білім алған дәрігер елге оралғаннан кейін бас пен мойын ісіктерін емдеу үшін Астана онкологиялық диспансерінде бөлімше ашыпты. Ашыла салысымен 100 науқастыққа операция жасадық, ота жасадық. Және де тура сол бөлімшеде Қазақстанда бірінші рет микрохирургиялық оталар жасай бастадық. Қазіргі таңда жылына осындай 500-ден астам операция жасалады екен. Бүгінде Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институты директорының орынбасары қызметінде отырған Дәурен Әділбай 100 жаңа есім жобасына қатысудағы мақсатым науқастардың шетел асып, сабылмай өз елімізде емделуіне барынша мүмкіндік жасау дейді. Алуа Махамбет, Валентин Лабанов, хабар 24, Алматы. Шахан жаңалықтармен жалғастырайық. АҚШ президенті Дональд Трамп Солтүстік Корея басшысымен кездесу алдында Вьетнам президентімен кездесті. Нгуен Фу Чон Трамппен Ханойдағы президенттік сарайда кездесті. Ал АҚШ президентімен Солтүстік Корея басшысының бас қосуы бүгін ертең өтеді. Бұған дейін Ақ үй әкімшілігі Трамппен Ким Чен Ын бүгін 20 минутта жеке дара жүздесетінін хабарлаған. Кездесу кешкі сағат 6-дан 40 минут кеткенде басталып, 7-ге дейін жалғаспақ. Осыдан кейін екі ел басшысы бірге тамақтанады. Айта кетейік, Астана мен Ханой арасындағы уақыт айырмашылығы 1 сағат. Тарихи кездесу әлемдік бақ назарында. Саммит туралы ақпарат тарату үшін Вьетнам астанасына 40 елден 3500-ден астам тілшілер келген. Олардың арасында Хабар 24 телеарнасының тілшісі де бар. Ал АҚШ қауымдастар палатасы президент Трамптың Мексикамен шекараға қатысты енгізген төтенше жағдайды жою туралы қарар қабылдады. Құжатты конгрессмендердің 245-і қолдап, 182-сі қарсы шықты. Енді оны 18 күннің ішінде сенат талқылауы тиіс. Егер жоғарғы палата келісімін берсе, президентке жіберіледі. Бірақ Трамп құжатқа вето қоймақ. Себебі қарар Мексикамен шекараға қорған тұрғызу үшін өзге қорлардың қаражатын пайдалануға тыйым салады. Еске сала кетейік, Трамп ақпанның 15 күні Мексикамен шекарадағы ахуалға байланысты төтенше жағдай енгізген. Бұл президенттікке шекараға қабырға тұрғызуға 8 миллиард доллар алуға мүмкіндік береді. Қаржы 376 шақырым жерге қорған салуға жұмсалмақ. Канада үкіметі Йеменге гуманитарлық көмек көрсету мақсатында 35,5 миллион доллар бөлді. Бұл туралы елдің ведомство басшысы мәлімдеді. Бөлінген қаржы Біріккен ұлттар ұйымы мен Қызыл Крест халықаралық комитетіне және басқа да үкіметтік емес ұйымдарға жіберіледі. Оған азық-түлік, дәрі-дәрмек және ауыз су сатып алыну көзделген. Айта кетейік, Йеменде 2014 жылдан бері үкіметтік күштер мен хуситтердің қарулы күштер арасындағы шиеленіс күні бүгінге дейін жалғасып келеді. Біріккен ұлттар ұйымы мәліметіне сәйкес, қарулы қақтығыс салдарынан 7000-нан астам бейбіт тұрғын қаза тауып, 11000 адам жарақат алған. Қалын қар құрсауында қалған АҚШ-тың Юджин қаласының маңында жолаушылар пойызы темір жолда 36 сағатқа тұрып қалды. Экипаж мүшелері құлаған ағаштар темір жолды бөгеп тастаған байқаған соң көлікті тоқтатуға мәжбүр болғанын айтады. Бортында 183 жолаушысы бар темір жол көлігі Сиэтл қаласынан Лос-Анджелеске бағытталған. Халық туыстарымен байланысқа шыға алмай, адамдардың ауысуы мен бүлдіршіндердің жүргектері таусыла бастаған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, жолаушылардың барлығы дін аман.
Ал периодың солыстық және орталық жағалауларында тоқтаусы жауған жауын соңы су тасқын аласты. Салдарынан кемінде 20 адам қазаттауып мұңдаған отбасы зардап шеккен. Табиғи апаттан көпірлермен мектептерге және басқада ғимараттарға зақым келді. Қазіргі таңда ел үкіметі зардап шеккен аймақтарға азық түлік пен ауыз су жеткізіп жатыр. Синоптердің болжамы көңілгін шітпейді. Айтуынша жауын шашын маусымы наурыз айына дейін жалғасады. Ал бұл елдің солтүстігі мен орталық жағалауына қосымша залал келтіруі мүмкін. Ал Грекияның Крит аралында ауа райы тосын мінез танытып жатыр. Әсіресе Хани қаласы нөсерден қатты зардап шекті. Мұнда аспан тесіліп кеткендей, бір аптадан бері жаңбыр тоқтаусыз жауып жатыр. Ауа райының қолайсыздығынан 61 жастағы ер адам қайтыс болды. Ағын су көлігімен қоса шайып кеткен. Бұдан бөлек топан судың салдарынан ғасырлық тарих бар, жазғы көпір опырылып түсті. Қала көшелері мен үйлерін су басып кетті. Паромдар тоқтады. Сондай-ақ электр жарығымен қамтуда біраз мәселе туындады. Жергілікті биліктің алдын ала болжам бойынша ауа райының кесірінен ондаған миллион евро көлемінде шығын келді. Ирактың Наджир қаласында Юсеф Акарра есімді ұстаз 50 жыл бойы жинаған жәдігерлерін үйіне сыйғыз алмай әлек. Салдарынан жарты ғасыр жинаған жәдігерлері көпшілік назарынан тыс қалып қояма деп алаңдайды. Өйткені құнды қазнаны көремдеушілерге қарсы үйдің тарлық етіп отыр. Осыған байланысты жергілікті әкімдік мұражай тұрғызуға жер сұрап, Юсеф Акардың жинағын жаңа ғимаратқа көшуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, қарапайым ұстаз осы уақыт ішінде бірегей артефактілер топтамасын жинап үлгерген. Оның ішінде Наполеон дәуірінен қалған тапаншалардан бастап, британ әскерлерінен тартып алынған қаруларға дейін бар. Бүгін оның топтамалары 419 мың долларға бағаланып отыр. Биыл бірінші шілдеден бастап, еліміздегі бюджеттік сала қызметкерлерінің жалақысы 30%-ке көбейеді. Ол үшін 2019-2021 жылдары ел қазынасынан 980 миллиард теңге бөліну керек. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев үкіметке осындай тапсырма жүктеді. Одан бөлек дүниеге келген әр балаға бұдан былай ай сайын 21 мың теңге жәрдемақы беріледі. Президент тұрмысы төмен отбасылардың жағдайын жақсартуға басымдық берілсін дейді. Аймақ басшылары жергілікті бюджеттен артылған қаражаттың барлығын әлеуметтік саланы дамытуға жұмсауы тиіс. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев нұрлы жер бағдарламасының негізінде көпбалалы отбасыларға 40 мың ареналық баспана салуды пәрмен етті. Ол үшін жыл сайын мемлекеттік бюджеттен 50 миллиард теңгеден астам теңге бөлініп отырады. Табысы төмен көпбалалы отбасыларға баспаналы болулар үшін 2-3%-пен беріледі. Поручаю правительству построить в рамках программы «Нурлы жер» более 40 тысяч арендных квартир, преимущественно для малообеспеченных семей и числа многодетных. На данные цели, на эти цели в ближайшие 7 лет будет выделено дополнительно 50 миллиардов тенге ежегодно. Также следует повышать доступность приобретения жилья для многодетных и неполных семей с детьми с ограниченными возможностями, имеющих низкие доходы. Для этой категории граждан разработать льготный механизм предоставления жилищных займов под 2-3% годовых через систему жилстройсбережения. На эти цели. Но для этого жилстройбанку надо будет деньги, и поручаю выделять ежегодно по 50 миллиардов тенге. Осы қақы кеттіскен жаңалықтар легі осымен тамам. Мен сіздермен қоштасам, аман болайық.